Сәлеметсіздер ме оқушылар? Оқушылар, біліп жүрегімге жазыласыздар ма? Лайк басасыздар ма? Ертегі. Ертегі деген аты ертедегі, ерте кездегі деген сөздерден туған. Қазақ ертегілерінің бәрі әдетте ертеде бір бай болыпты, ертеде бір хан болыпты, ертеде бір кемпір мен шал болыпты деп басталады. Ертегілер, хайуанаттар туралы ертегілер, қиял ғажайып ертегілер, шыншыл ертегілерге бөлінеді. Негізгі кейіпкерлер аю, сиыр және басқа да жануарлар болады. Яғни сол туралы айтылады. Ал қиял ғажайып ертегілер ер жүрек батыр адамдардың басынан кешкен сан алуан оқиғаларын баяндайды. Шыншыл ертегілер өмірдегі шындық оқиғаларды баяндайды. Ертегі оқудың пайдалылары жалпы ертегі оқығанда ертегі оқу арқылы баланың қиялы дамиды, бойындағы дарын ашылады. Қазақ ертегілер балаларды ұлттық тәрбиеге бейімдеп, төл мәдениетке үйретеді. Ертегі оқыған баланың өзінің ана тілін жетік білетін болады. Балаларды ертегімен тәрбиелеген елдің келешегі зор болады. Ол елден өте ақылды, білімді, елін сүйетін адамдар көп шығады. Мысалы, қазақ халқының ұлы ақыны Абай Құнанбаев бала кезінде Зере әжесінің, ал тұңғыш ғалымы Шоқан Уәлиханов бала кезінде Айғаным әжесінің ертегісін тыңдап өскен. Ертегі қиял мен арманға негізделген шығарма. Ертегілер әңгіме, өлең түрінде айтылады, жазылады. Онда халықтың арманы, әдет-ғұрпы мұны баяндалады. Қорытындылай келгенде ертегі халық шығармасы, халық мұрасы. Ертегі балалардың ел мен жерге сүйіспеншілігін оятып, азаматтық алғашқы түсінігін қалыптастыруға көмектеседі. Ертегідегі жиі кездесетін оралымдар балалардың тілін дамытып, сөздік қорын молайтады. Ертегілер үшке бөлінеді, білеміз, қиял ғажайып ертегі, жан-жануарлар туралы ертегі және шыншыл ертегілер. Ертегі баланың сөйлеуін дамытады, сөздік қорын байытады, дұрыс диалог құруға көмектеседі. Байланысты логикалық сөйлеуі, сұрақтар қоя білу шеберлігі дамиды. Баланың эмоцияларын дамытады, бала ертегі кейіпкерлерін елестете отырып, кейіпкерлердің ішкі дүниесін ұғынуды, оларға жанашырлық танытуды үйренеді. Мінез құлық пен қарым-қатынастың негіздерін жасайды. Бала жақсылықтың күшіне сенуге үйренеді. Баланың қиялын, елесін дамытады, шығармашылық қабілеті артады. Баланың үрейленуін кетіреді, жағымды эмоционалдық көңіл күй сыйлайды. Баланың мінез құлқын түзетеді және жақсартады. Қалыптасып келе жатқан тұлғаның жағымсыз жақтарын жеңуге көмек береді. Баланың кітапқа деген сүйіспеншілігі оянып, әртістік қабілеті артады. Біліп жүрегімізге жазыламыз, лайк басамыз. Өтініш.